Жүк көлігі бүгін Шымкентте үлкен кептеліске себеп болды. Бозарық айналма жолының алдында тіркемесі бар жүк көлігі автомобильдердің қозғалысын бөгеді. Куәгерлердің айтуынша көп тонналы көлік Опелге соқтығысып, содан кейін екі жолақты бөлетін темір қоршауға соғылған. Апатқа түскен жүк көлігі бірден екі жолақты бөгеді. Автокөліктер қаладан шығып кіре алмай қалды. Жол көлік оқиғасының мән-жайын полицейлер анықтап жатыр. Сегізінші қарашада түнгі сағат үште Майлықожа көшесіндегі үйде гараждың төбесі жанды. Нысан гараж болғанымен шағын асхана мен ағаш өңдеу цех ретінде құрылған. Оның жалпы ауданы 60 шаршы метр. Өрт ғимараттың төбесінің үштен бір бөлігін ғана қамтыды. Сонымен қатар бір қабатты құрылыстың төбесі, сондай-ақ екі қабатты ас үйдің төбесі мен ондағы үгінділер өртенді. Өрт бір сағаттан кейін сөндірілді. Өрттен зардап шеккендер мен қаза тапқандар жоқ. Өртті сөндіруге екі өрт сөндіру техникасы жеке құрамнан 12 адам жұмылдырылды. Өрт туралы хабар түнгі сағат 2:51-де түсті. Оқиға орнына екі өрт сөндіру техникасы және жеке құрамнан 12 адам келді. Өрт 3:25-те оқшауланып, 3:50-де сөндірілді. Зардап шеккендер мен қаза болғандар жоқ. Түркістан облысының полицейлері көлігінің мемлекеттік нөмірін жасырған жүргізушіні ұстады. Тәртіп бұзушылықты полиция қызметкерлері әлеуметтік желілерге мониторинг жүргізген кезде анықтады. Полицейлердің назарына Toyota Camry маркалы автокөлігімен түсірілген видео ілінген. Көлік иесі жас жігіт жауапқа тартылды. Құқық бұзушыға 15 айлық есептік көрсеткіште айыппұл салынды. Бұл шамамен 40 мың теңге. Вот видишь, где вот это белье висит? Угу. Вот, стой, вот свет, где свет горит, где свет горит, да, прям. Он на белье это наступил, наш был. Жазатайым оқиға 10 қараша күні кешкі сағат 10 жарымда жоғарғы отырар ықшам ауданындағы номер 49 үйде орын алды. Ер адам көп қабатты үйдің терезесінен құлап кетті. Жәбірленуші 4-ші қабаттың терезесінен секірмес бұрын қатты айқайлап тұрғын үйді басына көтеріпті. Көршілері өз-өзіме қол саламын деп қорыққан адамның айқайын естіді. Олар бірден құтқарушыларға хабар берген. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері бірнеше минут ішінде көп қабатты ғимаратқа келгеніне қарамастан ер адам төтеншеліктер келген кезде терезеден секіріп кеткен. 103 гору вызвали? Давай торопите, торопите быстрее. Абырой болғанда терезеден секірген адам аман қалған. Жедел жәрдем қызметкерлері келіп науқасты зембілге тиіп шұғыл түрде ауруханаға алып кетті. Көршілер зардап шеккен адамның қонаққа келгенін айтады. Ол құлаған пәтерде басқа ешкім болмаған. Ер адамның биіктен құлауы қандай себеппен болды? Бұл өзін өзі өлтіру немесе абайсызда болған оқиға ма? Бұны полиция қызметкерлері анықтайтын болады. Дәрігерлердің айтуынша, қазір ер адамның жағдайы ауыр. Ол өкпені жасанды желдету аппаратымен реанимацияда жатыр. Дәрігерлер оның өмірі үшін күресуде. Қарашаның 6-шы жұлдызынан 7-ші қарашаға қараған түні Абай ауданындағы Ынтымақ 2 шағын ауданында 500 престилген шөп жанған. Сондай-ақ отын мен бастырманың 6 шаршы метрі өртенді. Өрт тез арада сөндірілді. Зардап шеккендер мен қаза тапқандар жоқ. Өрттің шығу себебі анықталуда. Өртті сөндіруге 4 өрт сөндіру техникасы, жеке құрамнан 17 адам және медициналық апаттар орталығының қызметкерлері жұмылдырылды. Месту были направлены силы и средства департамента ПЧС. Өрт туралы хабарлама келіп түсті. Оқиға орнына 4 өрт сөндіру техникасы мен жеке құрамнан 17 адам келді. Өрт 2:50-де оқшаланып, 4:12-де толығымен сөндірілді. Өрттің шығу себебі анықталуда.